Бір күндік үзілістен кейін Таиландта өтіп жатқан бокстан жастар арасындағы Азия чемпионатында жартылай финалдық жекпе-жектер басталды. Шаршалаңға 9 жерлесім шығады. Тоғыз келі салмақ дәрежесінде Ертуған Зейнелов, жергілікті спортшы Наринрам Тянмен жұдырықтаса, 52 келде Иван Ковалев үндістандық Соланки Гофовпен кездеседі. 56 келі салмақта Султан Сауырбек қырғызстандық Мұнарбек Сейтбекұлымен, 60 келде Абылайхан Жүсіпов өзбекстандық Фазилдин Мелибоевпен өзара мықтыны анықтайтын болады. Аян Қалибеков 64 келде Тай елінің үміті Киткиат Пантянмен бокстаса, 69 келде Илья Хочин өзбекстандық Бектемір Меликузиевпен финалдық жолдама үшін барын салмақ. 81 келде Вадим Казаков тайландтық тағы бір боксшы Прадермит Пардонмен, 91 келде Темірлан Қабиев сириялық Альбарак Самермен қолғап түйістірсе, аса ауыр салмақтағы Елдос Қадырбаевтың қарсыласы өзбекстандық Шохырбек Еркінов атанды.